Таңғас сіңімді болсын дейміз, тек қана бір ескере кететін жайт, жеміс пен шоколадты көп мөлшерде тұтынбау керек, өйткені оның кері әсері болуы мүмкін, бұл мамандар пікірі. Мұнмен келіспеске болмас, арасымен де еліміздегі дәрігерлердің айтуынша, ол қандағы глюкоза мөлшерін арттырып жібереді. Соның әсеріне денедегі зат алмасу процесі бұзылады. Тәттіні көп жеме деп әсіресе балаларға жиі айтып отырыңыздар. Себебі еліміздегі соңғы статистикалық деректер жаға ұстатып отыр. Мәселен, қазір 15 жасқа дейінгі балалардың 90%-ның тісін құрт жеп қойған екен. Стоматолог мамандар мұны газдалған сусын мен түрлі тәттілердің әсерінен дейді. Тіс жегі шынымен қоғамның дертіне айналды, ал оған баласының рационына немқұрайлы қарап отырған ата-аналардың кінәсі жоқ емес. Жуырда ағылшындар бір зерттеу жүргізіпті. Нәтижесінде теледидардағы жарнамада көрсетілетін тәттілерді балалар сатып әпер деп ата-анасынан көбірек сұрайтын анықталған. Жеткіншектердің 72%-ын жарнама еліктірсе, ата-аналардың 69% талап етілген тауарды сатып алуға дайын тұрады екен. Мысалы, өткен аптада Сингапур нормадан асқан қант мөлшері бар сусындарды жарнамалауға тыйым салған алғашқы мемлекет ретінде тіркелді. Осылайша ұлт саулығын дұрыс жолға қоюға бағытталған қадамдарын жасап жатыр. Қадірлі көрермен, ал тіске күнделікті қалай дұрыс күтім жасап, тәтті мен өзге де зиянды нәрселерден қорғауға болады. Жалпы еліміздегі тіс дәрігерлері не дейді, толығырақ келесі бейне топтамада. Тістерім маржандай болсын десеңіз, пайдасыз тағамдардан бас тартыңыз. Газдалған сусын, қорылған картоп, тәттілер бала тісінің басты жауы екені мәлім. Бірақ көпшілік мұны біле тұра бейжай қарайды. Соңғы жүргізілген тексерістер қуантпайды. Елдегі балалардың 90%-ның тісін құрт жеп жатыр. Бұзылған рацион тіс күтімінің сақталмауы. Басты себептер осы дейді стоматологтар. Статистика бойынша алып қарасақ, күніне 30 бала келеді екен. Ол 30 баланың ішіндегі саны 28-29-ында міндет түрде кариес табылады. Чупа-чупстың түрлері өте көп, чипсы бар, тәтті, кішкентай балалардың жейтіндері дұрыс па, осының бәрінің кариеске алып келеді. Мамандар балаға 5 жасқа дейін тәттіні мүлдем бермеуге кеңес береді. Берген күннің өзінде артынша көкөніс пен жемістер жеген әлдеқайда пайдалы дейді. Себебі тіс саулығы балалық шақтан қорғалу керек. Әйтпегенде есейген кезде тәтті құмар адам тісін хирургиялық жолмен емдетіп әлек болады. Мәселен 35-44 жастағылардың 40%-не қайталама адентия, яғни туған тістері жоқ деген диагноз қойылған. Бала күннен стоматолог, ортодонт мамандарына деген қорқыныштың салдары да үлкен рөл атқарады екен. Психологиялық тұрғыда алып қарағанда көптеген ата-ана үйде балалары дұрыс тістерін тазаламағанда оларға дұрыс бағыт-бағдар бере алмайды. Ертең дұрыс тазаламасаң дәрігерге алып барам, тісіңді жұлып тастайды деп қорқытады. Ол баланың ойында үрей тудырады біріншіден, және де ол балада қорқыныш болады. Сондықтан да алдын ала ол баланы үйретіп, дәрігер, тіс дәрігері сенің досың. Ол сенің тісіңнің қамқоршысы деп түсіндіре білу керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша 2020 жылға қарай тіс жегімен ауыратын балалардың жалпы саны 20%-ден аспауы тиіс. Айта кетейік, елімізде 18 жасқа дейінгі жасөспірімдерге жоспарлы стоматологиялық көмек тегін көрсетіледі.